Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Дағыстандағы православ шіркеуі мен синагогаға жасылған ланкестік шабуыл салдарынан дін және құқық қорғау органдары қызметкерлерінің қаза болуына байланысты Ресей президенті Владимир Путинге көңіл айтты. Дағыстандағы ланкестік шабуылы салдарынан 424 адам қаза тапты, оның ішінде 5 содыр бар. Қазақстан президенті құқық қорғау жүйесі арқылы жедел іздестіру шараларын жүргізуге көмек көрсетуге дайын екенін жеткізді. Мемлекет басшысы адамзатқа қарсы жасалған мұндай әрекетті үзілді-кесілді айыптайды. Сондай-ақ Біріккен ұлттар ұйымы, Шанхай ынтымақтастық ұйымы және басқа да беделді халықаралық ұйымдар аясында лаңкестікпен күресу үшін көп жақты ынтымақтастықты дамытуды қолдайды.